Жарық керек, жарығымыз өте слабый. Су керек бізге мемлекеттік, ол да трубасы кішкентай, жуан да болса, жазды күні жаңағы, өзіңіз білесіз, огороды бар, басқасы бар, су жетпей Қанша қалады. адам тұрады мына жерде? Бұл жерде Жалпы 1,5 мың ғой да? Иә. 2000-ға жуық. 2000-ға жуық. Сіз ба аудан әкімі? Мына тағы бір рет сізге бір кішкене ескерту айтайын. Әлеуметтік желілерден біз естідік, әкім, қала әкімі қолдады. Сіз соңғы кезде бармайық, бармайық басқа жерге. Неге халықтан қорқасыз? Ешқашан қорықпау керек. Әкім халық арасына бару керек, шешу керек, көмектесу керек. Біздің халқымыз ғой, біз де қарапайым азаматтармыз. Біздің де аналарымыз бар, біздің де балаларымыз бар, біздің де ата аналарымыз бар, солай ғой? Сондықтан шешу керек. Шешмесе, айту керек, кішкене Нақты шыдаңдар. Сол, иә. Бірақ сіздердің мәселелеріңіз, мына кеше қала басшылығымен сөйлестік, 480 миллион ақша бөлінді. Келесі жылға тағы 250 миллион бөлінеді көктемде. Мемлекеттік сараптама қазір құжат